Сәлем ханымдар, сіздермен мен Жансая бүгін өте керемет осындай тамшы самсаларын жасайтын боламыз. Ерекше нұсқада қонақтарыңызға ұсынсаңыздар болады. Өте сулы, іші еті әдемі, керемет осындай тамшы жасаймыз. Ол үшін бізге 300 грамм ұн және 1 стакан жылы су, 2 қасық май құямыз, 1 ас қасық тұз саламыз. Осылай қамырымызды жұмсақ етіп иілеп аламыз. Яғни бұл самсаның көлемі 1 суаланы жасап жатырмын. Егерде сіздер көп жасайтын болсаңыздар, 2 стакан суға 600 грамм ұнды жасауларыңызға болады. Менде осындай бір ғана суала жасадым. Өте керемет шығады. Фаршынан мен сиырдың етінен және бір дана жуа пайдаландым. Тұз, бұрыш. Осының барлығын араластырып дайындап қойдым. Бір суала қамырымызды жақсылап жайып аламыз. Менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Осылай жайып болған қамырымызға сұйық майымызды, менде мынау маргарин және басқа да сұйық майлар қоссаңыз болады. Осылай араластырып алдым. Осылай 20 минутқа тоңазытқышқа қойып қоямыз. Тоңазытқыштан алынғаннан кейін қамырларымызды осылай дөңгелекше етіп жайып аламыз. Осылай бір суаладан 20 штук шығады. Осылай қамырдың тең ортасынан бөліп шығамыз. Фарштарымызды салып, видеодағындай самсамызды түйеміз. Осылай төмен жақсылап бекітіп, тіке тұрғызып қоямыз. Міне осылай орап, тіке өте дәмді болады. 200 градуста 30 минутта пісіреміз. Ас болсын. Осындай керемет сулы әрі қатпарлы болып шығады. Жасап көріңіздер.